Назарларыңызда 9-дің жаңалықтары студияда Жамбыл Зинолла. Аңдатпадан бастайық. Онлайн несие оңдырмай барады. Алматыда бөгде адамдардың төлқұжатындағы мәліметтер арқылы шағын қаржы ұйымдарынан несие рәсімдейтін алаяқтар көбейіп кетті. Қоғамдық көлік жағдайы мәз емес. Елде жолаушы тасымалмен айналысатын 200-дей компания және 40-қа жуық автовокзал жабылып қалудың азақ алдында тұр. Жүргізуші куәлігін өзімен бірге алып жүрмесе не болады? Ішкі істер министрлігі 13 ақпанда енетін жаңа заңның қалай жұмыс істейтінін көрсетті. Бүгін еліміздің оңтүстік өңірлерінде қар аралас жаңбыр жауады. Бұл жағдай әсіресе Жамбыл және Түркістан облыстарында байқалады. Салдарынан тіпті өзен суының деңгейі де көтерілуі мүмкін дейді синоптиктер. Осыған байланысты аталған аймақтарға дауылды ескерту жарияланды. Бұған қоса Жамбыл облысында жел екпіні күшейеді. Кей жерлерде оның жылдамдығы секундына 28 метрге дейін барады. Көктайғақ болады, бұның барлығы жолдағы қозғалысты қиындатуы мүмкін. Қызылорда облысында да көктайғақ, дауылды ескерту Атырау мен Батыс Қазақстан облыстарында да жарияланды, өйткені кей жерлерді қалың тұман басады. Елімізде өткен тәулікте 1000-нан аса адамнан коронавирус анықталды. Ең жоғарғы көрсеткіш әлі де Павлодар облысында. Онда 180 адам індет жұқтырған, Ақмолада 87, Қостанайда 78, ал солтүстік Қазақстанда 65 дерек тіркелді. Алматы қаласындағы көрсеткіш 98, ал Нұр-Сұлтан қаласында қауіпті вирус жұқтырғандар саны 100-ден асады. Жалпы ел бойынша 199093 адам індетілмеген елінді, сондай-ақ өткен тәулікте 1530 адам коронавирустан жазылып шықты. Хабар 24 арнасының тілшісіне сұхбат берген еліміздің денсаулық сақтау министрі Алексей Цой ашық мобильді қосымшасына қатысты пікір білдірді. Әлгі қосымшаға сүйенгендер тіпті қызыл аймаққа өткен кезде де бизнесін жалғастыра береді екен. Мобильді қосымша COVID жұқтырғандарды тани қояды QR-кодтың көмегімен. Осылайша әр кәсіпкер өз бизнесінің қауіпсіздігін қамтамасыз ете алады. Яғни күдікті адамды кіргізбейді. Бұған қоса министр елде коронавирус жұқтырудың жаңа толқыны болуы мүмкін дегенді де алға тартты. Ал аймақтардағы шектеудің алынуы осы көрсеткіштерге тікелей байланысты деді. Семейде вакциналау жайында жалған ақпар тарады. Түрбілің туып кетпес үшін жұқпалы аурулар мамандары, эпидемиологтар және вирусологтар дер кезінде пікір білдіріп, вакциналаудың маңызын түсіндірді. Білікті мамандар ресейлік Спутник V вакцинасынан қорқудың қажеті жоқ дейді. Керісінше, осы екпе арқылы халықты қауіпті дерттен құтқаруға болатынын түсіндірді. Десе де мамандар вакцинаның адамдарға әртүрлі әсер етуі мүмкін екенін ескертті. Мысалы, психикасы әлсіз адамдарда процесс күрделі өтеді екен. Кейбір науқастар тіпті есінде жоғалтып жатады, алайда бұл екпенің адам денсаулығына зияны жоқ. Вакциналау науқаны басталғалы Семейде 200-ден астам адам екпе салдырған. Адамдар желде ескен жалған ақпараттарға сеніп қалып жатады. Мен оларға дәлелденген нақты ақпарға сүйену керек екен айтамын. Бұл вакцинаның адам ағзасына ешқандай зияны жоқ. Осы арқылы біз қауіпті індеттен арыла аламыз. Оның аутизм болмаса, сал ауруларына шалдықтыратыны туралы ақпарат шындыққа жанаспайды. Ел ішінде тараған қауесеттерге сенбеу керек. Алматыда онлайн несиеден алданған адамдардың қатары артты. Тіпті олар қарыз екенін коллекторлық компания өкілдері берешекті қайтаруды талап еткен кезде білген. Тексерегелі анықталғандай алаяқтар бөгде адамдардың төлқұжатындағы мәліметтер арқылы шағын қаржы ұйымдарынан несие рәсімдеген. Мұндай онлайн несие алу алаяқтар үшін қазір тым оңай болып тұр. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Ботагөз Тағыбекова қазір банктер үшін қара тізімдегілердің қатарында. Мүліктері мен банк карталар бұғатталған. Себебі мойында 500 000 теңге қайтарылмаған қарызы бар мыс. Алайда Ботагөз ешқандай несие алған жоқпын дейді. Айтуынша өткен жылы қаңтар айында белгісіз біреу оның атынан 120 000 теңге несие рәсімдеген. Ботагөз бұл туралы 9 айдан кейін бірақ біледі. Осы 42 айында мен үйіме повестка келіп тұр. Осылай сіз кредитті төлемей жатсыз. Микрокредитная организация, коллекторская организация, сіздің жұмысыңызды
берді сізбен енді судебный исполнительдар сізден ақшаны талап етеді. Енді мен айтам да, қандай сумма десем, 120 000 теңге алған сіз. Сол қазір проценттері өсіп, пайызы өсіп, жаңағы коллекторский организацияның пайызы бар өзінің услугасы дейді ғой, сонысымен менің жаңағы кредитім 500 000 шығып кеткен. Жалған несенің тарихын тексергенде Ботагөздің төлқұжат мәліметтері сәйкес келгенімен мекен жайы телефон номері өзінікі болмай шыққан. Ол рәсімделген несені растау туралы телефоныма ешқандай хабарлама келген жоқ дейді. Алаяқ қомақты қаржыны банкомат арқылы шешіп алған, ал ондағы бейнежазба 2 айға дейін ғана сақталады екен. Қылмыстық кодекстің 190-шы бабының 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тиісті тергеу амалдары жүргізілуде. Сезіктінің аты-жөні анық, бұл кісіні ұстауға бағытталған іс-шаралар жүзеге асырылуда. Қылмысты жасау үшін неше түрлі айлаларды ойлап табуда. Қазіргі таңда бір нәрсені сатып алу, сату бәрі интернет желісі арқылы болғандықтан, бұл алаяқтар осылайша адамдарды алдап кетеді. Алматыда алмаған несиесінің артында аяғынан тозып жүргендер көп. Қорғаушы Рахман Абдрахмановтың айтуынша, полиция департаментінің бір ғана тергеушісі 300-ге жуық арызды қарауда. Оқиғасы әртүрлі болғанымен бәрінің желісі ұқсас. Оңды-солды берілген онлайн несие алаяқтар үшін оңай ақшаның көзі болып отыр. Проблема в чем заключается? Мәселенің бірнеше түйіні бар. Зардап шеккендер тергеу органдарына арыз жазғанымен ол уақытында қаралмайды. Менің қорғауымдағы 4 азамат қазан айында арыз жазған, әлі нәтиже жоқ. Көрсетілген нөмірі арқылы жариясыз түрде тергеу амалдарын жүргізсе, ендігі қылмыстың шеті шығар еді. Тағы бір мәселе, шағын қаржы ұйымдары клиенттердің жеке мәліметтерінің сәйкестігін дұрыс тексермейді. Нәтижесінде қарапайым азаматтар алаяқтардың құрбанына айналып отыр. Алаяқтан амал артылған ба? Бірі есеп айырсатын болып, есеп шотты біліп алса, екіншісі біреудің төлқұжатына жаңа телефон номерін тіркеп, сол арқылы несие алған. Қалай болғанда да оңай ақшамен жылдам несиелер көптің көз жасына айналып отыр. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, хабар 24, Алматы. Елде жолаушы тасымалмен айналысатын 200-дей компания және 40-қа жуық автовокзал жабылып қалудың азақ алдында тұр. Қазлогистикс одағының мәліметіне қарағанда несібесін осы саладан тауып жүрген 4000-дай адам жұмыстан қысқарған. Мұндай жағдайға не себеп, әріптесім Талғатбек Абдығожа айтады. Талғатбек, сөз кесек өзіңізде. Рахмет, Жамбыл. Мамандардың айтуынша, табыстың азайып, компаниялардың тығырыққа тірелуіне карантиндік шектеулер қатты әсер етті. Яғни, ел ішінде жолаушылар ағыны 60%-ке азайған. Толығырақ сәлденгейін айтамыз, армағайын арнадан ауыспаңыз. Елде қашықтығы 300 шақырымнан асатын жерге қоғамдық көлікпен жолаушы тасымалдауға рұқсат жоқ. Мұндай шешім карантин талаптарын сақтау мақсатында шығарылған. Ал бізде қалалардың арасы бір-бірінен алыс екенін ескерсек, көп бағыттарға автобус қатынамайды. Бұл қала аралық таксилердің көбеюіне әкелді. Осылайша бұрыннан бәсекелес болып келе жатқан заңсыз тасымалдаушылардың кәсібі өрге домалап кетті. Ал қазынаға салық төлеп отырған тасымалдаушылар табыссыз отыр. Оған қоса олардың автопаркі де ескірген. Сондықтан Қазлогистикс одағы халықаралық бағытта жолаушы тасымалдайтын операторлар автобус әкелгенде алғашқы тіркеу мен утилизациялық салықтан босату керек деп санайды. Жоғарыда айтқанымыздай, алыс бағыттарға автобус болмағанымен азаматтар қатынап жатыр. Керек жеріне жеткізетін такси де аз емес. Жүргізушімен жолаушыны байланыстыратын бірнеше мобильді қосымша жұмыс істейді. Солардың бірінде елордадан өзге қалаларға бару ақысы қанша екенін салыстырып көрдік. Мәселен, Нұрсұлтаннан Қарағанды немесе Көкшетауға бару үшін әр адам 3-3,5 мың теңге төлейді. Павлодар мен Петропавлға таксимен бару ақысы 6-7 мыңнан. Елорда мен Алматы арасында қатынайтын такси жүргізушілері бір адамнан 10 мың алады. Өскеменге 12 мың. Қызылорда мен Шымкенттіктер 15 мыңнан қатынайды. Қала аралық қатынастың жол ақысын айттық. Енді нарықтағы бағайдарында қала ішіндегі қоғамдық көліктерді жүру ақысы қанша екеніне шолу жасаймыз. Осы тұста айта кету керек, кей өңірлерде жол ақысын электронды түрде төлеу жүйесі енгізілген, оны пайдаланғандарға жеңілдік қарастырылған. Музыка.
Ел бойынша қоғамдық көлікпен қатынау ең қымбат қала Елорда. Егер мұнда қолма-қол төлесеңіз, жолақысы 180 теңге. Ал егер электронды жүйенің көмегіне жүгінсеңіз 90 теңге. Талдықорғанда ұқсас жағдай, нақты төлесеңіз 140, ал электронды жүйеде 80 теңге. Таразда 130-да 65. Шымкенттіктер электронды жүйені пайдалану арқылы 30 теңге үнемдей алады. Қызылордада айтарлықтай айырмашылығы жоқ, қолма-қол 90, электронды түрде 80 теңге. Ақтау, Ақтөбе, Петропавл және Өскемендегі автобустарда электронды төлеу жүйесі қарастырылмаған, аталған қалаларда жол ақысы 70, 80, 90 теңге шамасында. Былтыр пойызбен қатынайтын жолаушылар ағыны да айтарлықтай азайды. Бір жылда шойын жол үстімен 11 миллион 300 мыңдай жолаушы ары бері жүрді. Алдыңғы жылмен салыстырғанда 48% аз. Түскен пайда 45 миллиардқа жуықтайды. Ал жүк тасымалы керісінше көбейді. 12 айда 413 миллион тонна жүк вагонмен тасылды. Одан түскен пайда 939 миллиардтан асады. Яғни темір жол арқылы тасымалдаудан түскен табыстың 95%-е жүк тасымалының үлесінде. Бір-бірінен алыс орналасқан елдердің арасында тікелей әуе қатынасы 2023 жылға дейін жандана қоймайды. Халықаралық сарапшылар осындай пайым жасады. Олардың айтуынша, биыл күзге дейін Еуропа елдерінің барлығы өз азаматтарын ковидке қарсы вакцина салып бітеді. Яғни келер жылы туристік бағыттар ашылады. Десе де алыс қашықтыққа ұшатын рейстер әзір іске қосылмауы мүмкін. Әуе көлігінің халықаралық қауымдастығы жағдайдың жақсаруына ковид паспортын енгізу оң әсер етеді деп сенеді, бірақ Еуроодақ елдері бұл турасында ортақ байламға әлі келген жоқ. Бір жылда Twitter компаниясының жалпы табысы 28%-ке артып, 1,129 миллиард долларға жетті. Акцияларының құны 3%-ке көтерілді. Сарапшылардың айтуынша, Twitter-ге тек қана жарнаманың өзінен 1 миллиард доллардан астам кіріс келді. Бұл 2019 жылғы көрсеткіштен 31%-ке көп. Таза табыс 222 миллионнан асады. Кіріспен бірге компанияның шығыны да артқан, былтыр соңғы 90-да 1 миллиард доллар шығын деп есептелді. Мұны қызметкерлер санының 20%-ке көбеюімен байланыстырады. Әлеуметтік желіні жасаушылар, инженер, дизайнер, сарапшыларды көбейткен. Осының есебінен шығынмен қатар табысты артатынына сенеді. Биыл 1-ші 90-да 1 миллиардтай пайда табамыз деп жоспарлап отыр. Енді валюта бағамына тоқталсақ, еліміздің ұлттық банкі ақштың 1 долларын 417 теңге 84 тиынға бағалады. Еуро 506 теңге 3 тиынға тең, ал ресей рублі 5 теңге 66 тиын деп белгіленді. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Жамбыл, тізгінді өзіңізде. Рахмет, Талатбек, жалғастырамыз. Қостанайда қоғамдық көлік қатынасы ақсап тұр. Кешелі бері қала жұртын таситын үш бағыттағы автобус рейске мүлде шықпаған. Тасымалдаушы компанияның әкімдікпен келісім шартты үзгені мәлім болды. Қаржылық қиындықтармен автопарктің электрондық төлем жүйесіне дайын болмауына байланысты әкімдік өкілдері осындай шешім қабылдаған. Ал бос қалған 2-ші, 7-ші және 13-ші бағыттардың орнын басқа фирма уақытша өз құзыретіне ала тұрады. Бірақ бұл автобустардың жүріс аралығы қашан реттелетіні белгісіз. Қала бойынша көлік тізгіндейтін білікті жүргізушілер де жетіспейді, дейді тасымалдаушы компания өкілдері. Еске сала кетейік, бұған дейін Қостанайда жолаушылар тасымалымен 7 жекеменшік автопарға айналысқан, олар маршруттық бағытқа күнделікті 175 қоғамдық көлік шығарып келді. Очень огромный дефицит в городе Кустанай. Бізде техника жеткілікті, бірақ жүргізушілер тапшы. Қала бойынша Д санаттағы шамамен 200-дей жүргізуші қажет. Осы мәселе тұрақталмайынша жүріс аралығының қалпына келу екіталай. Біздің фирма адамдарды жұмысқа қабылдауға дайын, лайықты еңбекақы төлеуге кепіл береміз. Қарағандыда қала ішіндегі автобус маршруттарына 400 жүргізуші жетіспейді. Осының салдарынан бірқатар бағыт бойынша қатынайтын қоғамдық көлік тоқтап тұр. Қалалық әкімдік қазір жұмыспен қамту орталықтары арқылы жүргізушілер іздеуде, ал автопарктер бұл мәселені қалай шешеді? Дәріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы айтып берсін. Жұмыс қиын, ерте тұрасың, кеш жатасың.
Қарағанды қаласы бойынша қазіргі таңда шамамен 400 жүргізуші керек, және жаңағы барлық автобустар жаңағы линияға шығу үшін. Қарағандыда қазір автобус тізгіндеп жүрген 500 жүргізуші бар, тағы 400-і жетіспейді. Мәселенің қаншалықты күрделенгенін осыдан ақ байқауға болады. Оның үстіне жүргізуші куәлігін алу төңірегіндегі заңнамалық өзгерістер мәселені тіптен қиындатып жіберген. Жұмысын ауыр жұмыс тәртібімен байланысты, және де қазіргі таңда жаңағы жүргізуші Д санатын алу қиыншылықтары бар. Яғни жүргізушілер алдымен Д1 санатын алу керек, одан кейін 3 жыл жүріп жаңағы Д санатын алу керек. Д1 санатында бізде мысалы жолаушылар көлігіне қатысты не көліктер жоқ, автобустардың барлығы Д категориясына барлығы келеді. Осының салдарынан таңның атысы күннің батысымен жүрген жүргізушілер қосымша тағы да сағаттап жұмыс істеуге мәжбүр. Соңғы бір жылдан бері жолаушылар нөпірі азайған. Басшылық тапсырған жоспарды орындау тіптен қиын. Студент жоқ, пассажир жоқ, рынок істемейді, тайыр істемейді. Только 3-4 адамнан жүре бересің. Бірақ план сол план. Азайтқан жоқ. Сол план. Әсіресе соцпакет, басқа нәрселер бар ма? Зарплаталарыңыз, көңілдеріңіз сол ма? Зарплата нормаль, көңіліміз сол. Ал осы мәселеден зардап шегетін қарапайым халық. Мысалы, жүргізуші жетіспеушілігінен бірқатар бағытқа қатынайтын қоғамдық көлік тоқтап қалған. Жалақы аз, условиялары жоқ, жұмыс істейтін, соцпакет дейді, пенсионное отчисление, наверное, мое мнение. Условия работы, значит, не важны. Если условия работы хорошие, зарплата нормальная, то люди пойдут работать по-любому. Қарағандыдағы 20-дан астам бағытты 3-ші автопарк жүргізеді. Оған да қазір шамамен 200 жүргізуші керек. Автобустар жүргізуші жоқ болғандықтан қаңтарылып тұрмау үшін кей жүргізушілер артық жұмыс істеуге мәжбүр. Жүргізушілер тиісті уақыттан айына 60-70 сағат көп жұмыс істейді. Ай сайын 76 сағат емес, 240 сағатқа дейін жолда жүретіндер бар. Ал күн сайынғы жоспар жүру құны 80 теңге болғандықтан осыған орайластырылып жасалған. Жүргізушілер жетіспегендіктен толық дотация жасалған жоқ, сондықтан айлықты көтеру мәселесі қаралмаған. Қалалық әкімдік болса, жұмыспен қамту бөлім арқылы жүргізушілерді іздеп әлек, алайда осы уақытқа дейін аталған бөлім арқылы бірде бір жүргізуші автопаркке жұмысқа тұрмаған. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демеспаев, Қарағанды, Хабар 24. Түркістан облысы Төлеби ауданына қарасты Қаратөбе елді мекенінің халқы мал басын көбейте алмай отыр. Оған жайылымдық жердің болмауы себеп. Бір кездері осы ауылға тиесілі болған 187 гектар жер 1995 жылдан бері ұстағанның қолында тістегеннің аузында кеткен. Мұны осы елді мекенге жауапты кеме қалған ауылдық округ әкімдігінің мамандары да растады. Қазір тұрғындар жер тапшы болған соң қолдағы азын-аулақ үй жануарын аулада қамап ұстап отыр. Осы мәселе бойынша тараптарды тілшіміз Нұрбек Байбосын тыңдап қайтты. 4 қора 3000-ға жуық қалғоздың малы осы жерде беймарал жатады. 250-300 жылқы болады. Сол беймарал жайылып жататындан мен айырылдым. Бұл осы елді мекенде 7-8 жыл малшы болып істеген Нұржан Құрманбаевтың жанайқайы. Қаратөбе ауылының тұрғыны не себепті 187 гектар жердің халықтың емес қалталылардың игілігінде екенін түсінбейді ал. Жердің иесі тұрғындарға малдарын бағуға рұқсат жоқ екенін талай рет ескерткен. Қазір мына асфальттың арғы шетінен шыға алмаймыз біз. Шықсақ қуады былай қарай. Біздің жер дейді, жайма дейді, керек болса қоршап қоям дейді. Сонда мына қарағалы қайтып күн көреді. Бұл жерде ешқайсында мал да көп емес. 3-4-3-4-ден айран сүтін сатып күнін көріп отқан ел мынау. Ауылда жайылым мәселесі өте қиын болып отыр. Жерсіз қалдық. Мына жолдың арғы бетін бәрін жекеменшікке Қазығұрт ауданына өткізіп жіберген. 187 гектар жерімізден айырылып отырық. Ауылда жұмыс жоқ қой. Кішкене ғана 9 жылғы мектебіміз бар. Ол жерде санаулық адам істейді. Бір медпунктіміз бар. Қаған бәрі осы мал шаруашылығымен бала шағаны өсіріп өніп отқан. Шынында да шағын ауылда малдан басқа күнкөріс көзі жоқ. Жұмыс болмаған соң жастар жағы қалаға барып жан бағып жүр. Ал мал басын көбейтуге жайылым жер болмаған соң жұрт та құлықсыз. Қаратөбеде жайылымдық жер болмағаннан соң тұрғындар осылайша малдарын аулада ұстауға мәжбүр. Ал елді мекенде жалпы үй жануарларын бағатын жер тапшы. Сондықтан да бір жағы мал басы да қазір таңда азайып келеді мұнда. Ал дәл осындай мәселе Төлеби өңірінде бірнеше елді мекенде кездеседі. Даулың басы Дайрабайдың көк сүйірі демекші, жердің жайын айтып шулаған тұрғындарға ауыл әкімдігінен мамандар келіп төбе көрсетті. Жайылымдық жердің жекенің екендігін де ашып айтты. 95 жылы Қасқырбай деген кісіге
жекеменчикке берилип кеткен бул жер. Ол жекеменчикке берилип 95 жылы берилип кеткен. Ол маселе боюнча 187 гектар. Ол маселе боюнча канча ол жердин эгеси менен кездешүү өткүздүк. Ол киши энди бермейм десең ол жекеменчикти жерди кайтып алабыз. Халк азыр мемлекеттен эгистик менен шаамдык үчүн 10 гектардан астам жерин 49 жылга жалга алып күнөлтүп отур. Оларда 187 гектардың жекеменшікке өтіп кеткені таң қалдырады. 49 жылға арендаға берілді ме, бұл жекеменшікке берілді ме? Жекеменшікке алып қойған. Жекеменшікке алып қойған, а? Бізде мысалы 9 гектар жеріміз бар біздің ауылда. Осы 100 үйдің бойында әрқайсында 9 гектар, ары кетсе 15 гектар адам басында да. Олардың бәрі 49 жылда арендада. Мына 182 гектар біреу қай-қайдағы жоқ, біздің ауылға қатысы жоқ, төлемейді адамы шығар. Бірақ біз осы Қаратөбе ауылына қатысы жоқ адам жекеменшік алып қойған. Міне 95 жылы Қасқырбайдың атын алып қойған. Ол кісі өмірден өтіп кеткен. Сөйткенде ол наследствомен өтіп кеткен. Мына Қасқырбайдың атынан наследствоға өткеннен кейін ол жекеменшігіне сатып алған. Осы қыста мен арендадамын деп жата бермеген, ұйықтап жекеменшігіне сатып алып қойған ол үш. Қасқырбай маған Қасқырбайдан кейін қызына өткен. Қызы жекеменшікке сатып алып, одан кейін сатып жіберген ол жер. Қолдан қолға өткен жердің қазіргі қожайыны кім? Оны әзірге әкімдіктегілер анықтай алмапты. Ал тұрғындар жайылымдық жер болмаса, әрі қарайғы күніміз не болады деп алаңдаулы. Сұрақ көп, алайда жергілікті биліктен халыққа пайдасы тиер нақты жауап жоқ. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысынан. Көлік жүргізушілері куәлігі мен техникалық төлқұжатты өзімен бірге алып жүруі міндетті емес. Тиісті жаңа заң 13 ақпанда күшіне енеді, бірақ жүргізушінің қолында жеке куәлігі болуы тиіс. Себебін тілшіміз түсіндірсін. Қазақстандық көлік жүргізушілерін қуантқан жаңа заң апта соңында күшіне енеді. Оған дейін техникалық төлқұжат пен көлік жүргізу куәлігін ұмытуға болмайды. Келесі жағдайда айыппұл төлеуіңізге тура келеді. Бүгін Елордада қалалық полиция департаментінің қызметкерлері талапты бұзған жүргізушілердің деректері планшет арқылы қалай тексерілетінін көрсетті. Ал ол істен шыққан жағдайда планшет болмаған жағдайда адамның төлқұжаты мен жеке куәлігімен бізге өзіміздің кезекші бөлімнің радио байланысы арқылы шығып адамның толықтай ақпарат алуымызға мүмкіндігіміз бар. Оған көп уақыт кетпейді, бір 3-5 минуттай кетеді ары кетсе. Ол база істеп тұрса тез болады. Яғни жаңағы иінді айтсақ жеке тұлғаның ана жерде сразу несі көрсетіледі, жүргізуші куәлігі бар жоғын. Көлігі шетелде тіркелгендер мен жүргізуші куәлігін басқа елде алғандарға жаңа заңның қатысы жоқ. Қазір әкімшілік өндірістердің бірыңғай тізіміне қосылған планшеттер саны 9000-ға жуықтайды. Әр инспектордың қай көлікті тоқтатқанын және қандай шара қолданғанын өзгеде әріптестерімен басшылық оқиға журналынан көріп бақылай алады. Жалпы заңды заңдастырғаннан кейін бұл өзгерістерді бізге қосымша жаңа жүргізушілерге ғана жеңілдік болмаса бізге жұмысымызға өзгеріс қалай болған планшеттерді беріп ераппен жұмыс істеу сол берілгелі жұмыс сол алтында қалады. Көбінесе енді бізде жүргізушілердің құжаттарын ұмытып алу үйінде немесе екінші көлігінде жұмыс көлігінде ұмытып кетіп сондай жағдайлармен болғаны болмаса қиындық туғызбайды. Жыл сайын 500 мың көлік жүргізу куәлігімен 1,5 миллион техникалық төлқұжат беріледі. Былтырғы статистика бойынша аталған құжаттарды жол сақшысына көрсете алмаған 148 мың жүргізушіге ескерту берілді. Оның ішінде 18 мыңнан астам азаматқа айыппұл салынды. Мирлан Алтынбек, Асхат Қарақойшиев, Хабар 24, Елорда. Жалғастырайық. Еуразиялық экономикалық одақ Египетпен еркін сауда аймағын құруға ниетті. Жуық айларда тараптар осы мәселеге қатысты келіссөзді қайта жалғастырады. Құжаттың кей бөлімдері аяқталса, енді бір тұстары бойынша сараптамалық жұмыстар жалғасуда. Ынтымақтастықтың келешегін Еуразиялық экономикалық комиссия кеңесі сараптап жатыр. Еуразиялық экономикалық одақ пен Қазақстан Африканың ірі экономикасын несімен қызықтырып отыр? Толығырақ келесі материалда.
Евразиялық экономикалық одақ пен Египет өзара ынтымақтастық мәселесін 2015 жылы қарастыра бастады. Ол кезде тараптарды Каир аумағында бірлескен өнеркәсіп ашу ісі қызықтырған еді. Себебі Египет, Араб және Африка елдері, Еуропалық одақ, Латын Америкасының бірқатар елі кіретін Меркосурмен келісімдері бар. Сондықтан Евразиялық экономикалық одақ пен Африканың ірі экономикасы арасындағы еркін сауда аймағы уақыт еншісіндегі мәселе. 5 жылда тараптар келешек келісімшарт бойынша көп уағдаластыққа қол жеткізген. Мысалы, электрондық сауда, кеден мақтастығы және қаржы техникалық кедергілерді жеңілдету бойынша келісімге келді. Тек ауқымды жобаны бекітуге коронавирус індеті кедергі болды. Бұл ірі келісім шарт. Жоба жүзеге асса, тараптар арасында сауда айналымы бірнеше есе артып, Еуразиялық экономикалық одақ Египет нарығына ғана шығып қоймай, Африкаға да жол ашылады. Ал бұл құрлықтың көптеген елі мақта, мата, көлік, ет және бидай сынды өнімдерді алуға мүдделі. Еркін сауда аймағы болса, түрлі жеңілдіктер қолдануға мүмкіндік береді. Каирдің іскер топтары Қазақстанға келешегі зор әріптес ретінде қарайды. Тараптар көп жылдан бері бірлесіп әрекет етіп келеді. Бірақ еркін сауда аймағы екі ел арасындағы сауда айналымды 4 есеге арттырып, жаңа белеске көтереді. Қазір Каирге ыдысқа құйған су жеткізу туралы келісім шарт бар. Ал Египет Қазақстандағы мыс кен орнын игеруді қалайды. Египет үшін сіздің елдің қаржы саясаты өте тиімді. Қазақстанда экспорт үшін қолайлы жағдайлар жасалған. Мысалы, жеңілдікпен несиелеу, тауарларды тасымалдау шығындарын жабу сынды экспорты келісімді сақтандыру бар. Екі елдің бір-бірінен алыс жатқанын ескерсек, бизнесте мұндай жеңілдіктер өте маңызды. Еркін сауда аймағы ашылса, Қазақстан Египетке 300 миллион доллардың тауарын жеткізе алады. Көптеген келісімшарт қол қоюға дайын. Ал Египет болса, біздің нарыққа сусындарды, дәмдеуіштер, химиялық өнімдер, дәрі-дәрмек, азық-түлік және киім-кешек жеткізе алады. Мысалы, былтыр екі ел арасындағы сауда айналымы 65 миллион доллар болды. Еркін сауда аймағы құрылса, бұл көрсеткіш еселене түспек. Ғани Мұқашұлы, Дмитрий Лукша, Хабар 24, Египет. Грекияның Афина қаласында студенттер, мұғалімдер мен ата-аналардың қатысуымен ереуіл өтті. Синтагма алаңындағы парламент ғимаратының алдында жиналған жұрт биліктің білім беру саясатына қарсылығын білдірген. Жаңа заңға сәйкес білім беру жүйесінде бірнеше өзгерістер қарастырылып жатыр. Наразылық акциясы тәртіпсіздікке ұласты. Халық полициямен қақтығысқа түскен, ашуға бой алдырғандарды тарату үшін әскерилер көз жасаурататын газ қолданды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша 20-дан астам адам қамауға алынды. Айта кетейік, бүгінде Грекияда пандемияға байланысты ереуілдер мен шерулердің ұйымдастырылуына тыйым салынған. Университетке кіре алмай жүргенімізге бір жылдан асты. Үкімет жоғары оқу орындарының ашылуына мүдделі емес пе? Көк тиында жұмсайын деп тұрған жоқ. Ал кампусты күзету үшін полиция қызметіне қазынадан 30 миллион евро төленбек. Біздер сол қаражатты жастардың білім сапасын арттыру үшін жұмсауды талап етеміз. Осы Грекиядағы мейрамханалар мен дәмханалар үкіметтен қосымша көмек сұрап отыр. Туризмге тәуелді елде 80 мың тамақтану орны өткен жылдың қыркүйегінде жарияланған локдаун кезінде жабылды. Осы бизнес нысандарында 350 мың адам жұмыс істеп келген. Карантин тұсында олардың аз ғана бөлігінде жағдайына бейімделіп, жеткізу қызметін жолға қой алды, бірақ мамандардың пікірінше мейрамханалар мен дәмханалардың 45%-ын банкрот күтіп тұр. Ел астанасы Афина мен басқа қалалардан наразылыққа шыққан кәсіпкерлер кеңселерінің кілтін жәшікке тастады. Әрі қарай оны бизнесмендер премьер-министрге табыстап, биліктен қаржылай көмек сұрамақ. Естеріңізге сала кетейік, Грекияда 9 ақпаннан бастап жаңа шектеу шаралары жарияланған болатын. Мейрамханалардың жабық тұрғаны бір жылдан асты. Кәсіби тұрғыдан да, жеке тұрғын ретінде де құрдымға кетіп барамыз. Бизнес саласы бір жұтым оттегі жетпей өліп бара жатқан шарасыз адам сияқты. Үкімет тез арада қол ұшын созу керек. Осымен 4 жыл қатарынан MT Айба танкер экипажының 5 мүшесі жағаға шықпай кемеде сүруге мәжбүр. Өйткені 2,5 жылдай бұрын осы бір танкерге иелік ететін компания қаржылай қиындыққа тап болып, теңізшілерді сол күйі парсы шығанағында тастап кеткен. Салдарынан Үндістан, Шри-Ланка, Мьянма мен Пәкістан азаматтары ішер ас пен киер киімсіз Біріккен Араб әмірліктеріне жақын жерде қайырға соққан кемеде қалып қойды.
Жан сауғалап жағаға түсейін десе заңсыз мигрант ретінде қамауға алыну қауіпі бар. Өйткені қолдарында виза жоқ ал төлқұжат компанияда. Қазір бұл іске қайырымдылық қорлары араша түсіп жылдар бойы жақындарын көрмеген азаматтарға көмектесуге тырысып бағуда. Үш күн бойы толассыз жауған қардан кейін Украина қалалары және ел астанасында көлік кептелісі туындады. Көше тазалауға 500-ге жуық арнайы техника және 500-ден астам жұмысшы жұмылдырылған, алайда коммуналдық қызмет қаланы қардан аршып үлгермей жатыр. Жұмыс баяу жүргендіктен қаланың орталық көшесінде көлік кептелісі пайда болды, оның үстіне жол көктайғақ. Киевте қоғамдық көлік қатынасы да қиындады. Көлік коллапсынан бөлек тайғақтың кесірінен жол көлік оқиғалары жиілеген. Қала әкімшілігінің ұйғарымы бойынша ауа райының қолайсыздығына байланысты бүгін және ертең балабақша мен мектеп істемейді. Киев қана емес Украинаның өзге де облыстарында орта білім беру ордалары қызметін уақытша тоқтатуға мәжбүр. Украина метеорологтары алдағы аптада қардың 30-40 сантиметрге қайта жауатынын айтады. Желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге дейін жетеді. Сондықтан билік ел тұрғындарын жеке көліктен бас тартып, уақытша метро сияқты қоғамдық көлікпен қатынауын сұрайды. Автомобили припаркованы в недозволенных местах. Көліктердің абай болғанын сұраймын. Олар қар тазалаушы техникаларға көп кесірін тигізуде. Көшелерде қалай болса солай қоя салады. Салдарынан қар қалада жөнді тазаланбай жатыр. Қоғамдық көліктердің қызметі әлі қалпына келген жоқ. Дегенмен қаланы қар мен мұздан тазалауға күш жігерімізді жұмсайтын боламыз. Қытайдың Тяньвэнь бір жерсерігі Марс орбитасына кірді. Бұл аспан асты елі зерттеу аппаратының қызыл ғалым шарға алғаш енуі. Енді зонд мамыр айына дейін Марстың бет-бедерін суретке түсіріп, қонуға қолайлы жерді іздейді. Содан кейін салмағы 240 келі болатын аппарат қызыл ғалым шардағы зерттеулерін бастауы тиіс. Миссияның мақсаты Марста тіршілік көзін іздеп, адамдардың ғаламшарға қоныстануы мәселесін зерттеу. Жобаны іске асырып жатқан мамандар бұл істе ең қиыны осы орбитаға ену болғанын айтады. Марс орбитасына ену ең күрделі операция. Себебі ол кезде зондпен байланыс баяулап, аппарат өз бетімен жұмыс істейді. Орбитаға қалай кіру керектігі жерсерігінің бағдарламасында алдын ала жазылып көрсетілген. Яғни зерттеу аппараты алдынан шығатын көптеген қиындықтарды жерден басқарусыз өзі шешеді. Айта кетейік, Қытай жерсерігі осы аптада Марс орбитасына сәтті кірген екінші елдің ғарыш аппараты. Өткен бейсенбі күні қызыл ғаламшар орбитасынан Біріккен Араб Әмірліктерінің әл-амал, яғни үміт деп аталатын зерттеу аппараты сәтті кірді. Ал ақпанның 18-і күні бұл планетаға ақштың Perseverance зонды жетуі тиіс. Енді шетел басылымдарына өзек болған жаңалықтар топтамасына кезек береміз. Алда айтар ақпарат аз емес, арнамыздан алыстамаңыздар. Пандемия мен соғыстағыдай жан кешті күрес. Джо Байден, ақыш президенті лауазымына кіріскен кездегі сөзінде коронавирусқа қарсы шараларды үдететінін айтып уәде берді. Project Syndicate тілшісі Гарольд Джеймс онсызда бір жыл бойы бүкіл әлем жертасадағыдай өмір сүрді дейгеле ағидың жаңа басшысының сөзіне күмәнмен қарайды. Десек те, соғыста жеңіске жету үшін не қажет? Жеңіске жету үшін назар аудару керек бірінші нәрсе адамдар мен ресурстар. Толықтай бұл іске жұмылдырылуы деп жазады Гарольд Джеймс. COVID-19-бен күреске көптеген мамандарды жұмылдыру қажет. Әсіресе жалақысы мардымсыз, денсаулық сақтау, көлік, логистика және басқа да маңызды салалардың қызметкерлерінсіз бұл майданда жеңіске жету мүмкін емес делінген мақалада. Автор вакцинаны қандай топтардың және қандай ретпен алатындығы туралы дау одан әрі шиеленіс тудыруы мүмкін екенін жоқ. Қашығармайды. Келіспеушіліктер мен дәрі-дәрмектерді тиімсіз немесе қажетсіз пайдаланудың алдын алу үшін жеткізілімдерді орталықтандырылған басқару жүйесіне көшіру туралы стратегиялық шешімге жүгіну керек дейді мақала авторы. Әрі қарай журналист вакцина жеткізушілері үшін ықтимал тағы бір проблема сұраныстың құбылмалылығы деп атайды. Фармкомпаниялар соғыс кезіндегі қару-жарақ өндірушілерге ұқсас проблемаға тап болады. Егер олар үлкен өндіріске
инвестиция салса, соғыс аяқталғаннан кейін бұл қуатты кәсіпорынның өніміне сұраныс болмайды. Салын басылымының авторлары Американы ұлттық басымдықтарды өзгертуге шақырады, яғни милитаризмнен бас тартуды сұнады. Америка бастаған кезгелген соғыс пен әскери қылмыстардың соңы хаос пен немесе зорлық-зомбылық пен ғана аяқталады. Нәтижесінде ақштың халқаралық күші мен беделіне нұқсан келтіреді, деп жазады мақала авторлары. Бенджамин мен Дэвистің пайымдауынша, бүгінде Американың милитаризмі мен оның экономикалық мүдделері бір-бірінен алшақтап кетті. Америкалық әскери машина ыдыс-аяқ дүкеніндегі пілге айналғандай. Оның деструктивті күші елдерді қан майданға айналдырып, экономиканы құлдыратады. Мүмкіндіктерін шектеп, ақштың беделін нығайтудың орнына оған нұқсан келтіреді, дейді мақала авторлары. Қытай мен Еуроодақ әлемнің көптеген елдерінің негізгі сауда серіктестеріне айналды. Ақш әлі де аймақтық экономикалық держава болып табылады. Оның өзінде қазір Оңтүстік Америкадағы көптеген елдер Қытаймен көбірек сауда жасайды. Америкалық милитаризм бұл үрдістерді жеделдетіп, елдің ресурстарын қару-жарақ пен соғысқа жұмсады. Ал Қытай мен Еуроодақ 21-ші ғасырдың бейбіт экономикалық дамуы мен инфрақұрылымына қаражат салды. Мақаланың соңында біздің өркендеген ұлтқа айналуымыз үшін жалғыз жол бар. Ол жойқын милитаризмнен үзілді-кесілді бас тартып, есесіне әлеуметтік өрлеу бағдарламаларына түбегейлі және батыл түрде ойысуымыз керек, дейді Бенджамин мен Дэвис. Америкалық бизнесмен Энди Джесси Джефф Безостың орнына Амазон компаниясының басшысы болады. Ақпан айының басында Амазон өткен 90-ның нәтижелерін жариялады. Бұл кезең алпауыт компания тарихындағы ең табысты уақыт болыпты. Үш айдағы сату өткен жылмен салыстырғанда 44%-ке өсті және алғаш рет 100 миллиард доллардан асты. Артынша компания оның басшысы және негізін қалаушы Джефф Безостың алдағы жазда қызметінен кететінін мәлімдеді. Оның орнына қазір бұлтты компьютерлік технологиялармен айналысатын Amazon Web Service бөлімін басқаратын Энди Джесси келеді. 2019 жылы Amazon 3,5 миллиард сәлемдемені иесіне жеткізді. Бұл онлайн сауданың көрігін қыздырған пандемияға дейінгі көрсеткіш болатын. Гүлденген компания басшылығына келетін Безостың ізбасарына біраз қиындықтарды еңсеруіне де тура келеді. Америкадағы клиенттер Амазонға сапасыз тауарлар нарығына айналды, деп шағымдана бастады. Сондай ақ компания қызметкерлерді негізсіз жұмыстан босатты, деп айыпталып, пандемия кезінде қауіпсіздік шараларының жеткіліксіздігі үшін сынға алынды. Амазон сонымен қатар өз өнімдерін сату үшін платформасында тәуелсіз сатушылардың деректерін пайдаланады, деп айыпталды. Кейбір саясаткерлер компанияға шағын және орта бизнестің тәуелсіз өкілдерімен бәсекелес суге тыйым салуды ұсынып отыр. Жалғастырайық. Елордадағы медициналық мекемелердің травматология бөлімшесіне былтырдан бері 100 мыңдай адам жүгінген. Ауыр жарақат алғандардың басым бөлігі тайып құлаған немесе шатыр мұзынан зардап шеккендер. Осы жағдайға байланысты былтыр Есіл ауданында 18 пәтер иелері кооперативі мен ақылы қызмет көрсететін 14 компанияға 1 миллион теңгенің айыппұлы салынды. Күн райының құбылмалы болуына байланысты қаладағы нысандардың шатырында мұз қатқан. Күн жылыса еріп тұрғындарға қауіп төндіреді. Қатқан мұзды дер кезінде тазартпаудың салдарынан қайғылы жағдайларда болып жатады. Жылына мөлшерімен 115 мыңға жуық Астана қаласы бойынша дәрігер травматологтардың көмегіне жүгінеді. Соның ішінде 45 мыңға жуығы ол көше жарақаты, яғни өздеріңіз көріп отқандай бүкіл цифрдің жартысына дейін келеді. Бұл деген значит өте үлкен жарақаттың түрі болып саналады. Бұл жарақаттардан жалпы жас мөлшеріне қарамайды. Карантиндік шектеулерге байланысты 15 мың науқас азайған болып тұр. Көпқабатты үй шатырынан сүңгілерді түсіру үшін арнайы мамандардың көмегі қажет. Бірақ олардың қызметі қымбат. Жергілікті атқарушы органдар мұзды тазалау пәтер иелері кооперативінің міндеті дейді. Алайда оң жағалаудағы үйлерде салбырап тұрған мұз сүңгілері жиі байқалады. Үйден су көшеге шыққан тротуардың көп онша ұзамай үйден. Сол үсті қар, асты мұз екен. Сол оқыс аяғын тайып кетті. Ойлағаным ғой, бір еті созылған шығар деп. Шынағаны бар, соны енді дұрыстау керек деді. Әсіресе мына үлкен адамдарға
Одан қазір шатырлардан күн жылынған сайын мұзағат, қар түсет. Сол жақтан енді қабырғаға жақындамай алыстау, мынау сақтау шараларын қолдарын жүрген дұрыс деді. Көп қалатты үйлердің шатырында қатқан мұз тұрғындарға қауіп төндіретіні рас. Ондай фактілер бар. Егер осындай мұз сүңгілерін көзіңіз шалып қалса, үйге жауапты мекемеге хабар беруіңіз керек. Егер оларда жауапсыз қалдырса, 109 нөміріне хабарласып, оқыс оқиғаның алдын алуға болады. Наргиз Бекмағанбетова, Аят Дүйсенбаев, хабар 24. Таразда белгісіз адамның мәйіті табылды. Алыс-шығыс Қазақстан облысында түрмеге есірткімен телефон кіргізбек болғандар ұсталды. Осы және өзге де жаңалықтар жайында оқыс оқиғалар айдарында айтамыз. Таразда белгісіз адамның сүйектері табылды. Дене бөлшектері 5 пен 11-ші ықшам аудандарының арасындағы өзен жағасынан шықты. Оны жағалауды тазалап жүрген жұмысшылар байқап қалған. Оқиға орнына арнайы жедел тергеу тобы жетіп, төңірек оқшауланды. Мына бейне түсірілімнен адамның бас сүйегі екендігі анық көрінеді. Қазір полицейлер марқұмның жеке басы мен неден қайтыс болғанын анықтау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұл дерекке қатысты Тараз қаласының полиция басқармасымен сотқа дейінгі тергеп-тексеру өндірісі басталып, табылған мәйіт сүйектерінің қалдықтарына сот медициналық сараптама тағайындалды. Қазіргі уақытта оның жеке басын анықтау мақсатында жедел іздестіру іс-шаралары жүргізілуде. Шығыс Қазақстан облысында түрмеге тыйым салынған заттарды кіргізу үшін құйтырқ әрекетке барғандар ұсталды. Олар спиртті қытырлақ картопқа, есірткіні тіс пастасына, ал телефонды жылдам әзірленетін кеспе ішіне жасырып өткізбек болған. Тек соңғы бір аптаның ішінде колония қызметкерлері 4 ұялы телефон, 2 литр алкогольдік ішімдік тәркіледі. Ал жыл басынан бері 20 дерек тіркелген. Олардың арасында есірткі де бар. Алматыдағы түзеу колониялары цифрлық жүйеге көшті. Жазасын өтеушілердің арыз шағымын білдіру үшін арнайы терминалдар қойылған. Онда сотталғандар өзіне қатысты құқық бұзушылық жазасын жеңілдету сынды қалаған арызын қалдыра алады. Ақпанның басында қойылған терминал арқылы бүгінге дейін 4 адам арыз беріпті. Қаладағы 3 қылмыстық түзеу мекемесіне жалпы 5 терминал орнатылды. Құқық қорғаушылардың айтуынша, цифрлық жүйенің мақсаты қылмыстық түзеу колонияларындағы жемқорлыққа тосқауыл қойып ашықтықты қалыптастыру. Жазасын өтеушілердің арыз шағымдары бірден прокуратураға, сотқа және қылмыстық тергеу органдарына жіберіледі. Бұл терминалдың басты мақсаты сотталғандардың өтінішін жылдам қабылдап, тиісті шараны уақытында қолдану. Жазасын өтеушілердің арыз шағымы бүгінгі дейін түрме әкімшілігі, адвокаттар мен жақындар арқылы жазбаша түрде жеткізіліп келген. Мысалы, ЛА-155-18 түзеу колониясындағы жазасын өтеушілер өткен жылы 6000-нан аса өтініш жазған. Электронды терминал жазасын өтеушілерге қолайлы жерде орналасқан. Қауіпсіздік үшін бейне бақылау қосылған. Қазір біздегі сотталушылардың жеке сәйкестендіру номері мен саусақ іздері терминал жүйесіне жүктеліп, қолдану тәсілі үйретілді. Әзірге айтарымыз осы. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.